Милли әрекетіміздің фаал күрешчілерінен бірі Ришат Джемилев 1931 сененің майыз бірінде Алуштаның ұлы өзен көйінде доғылды. Бабасы Аджи Джелил оғлы Ғафар, анасы Софу Джемил қызы Афизе өз евлядыны, ватаны, милетіне сыңырсыз севгі дұйғысында тербиеледілер. Ришат Джемилев язып қалдырған хатырлауларды Эждатларым дин йолында хызмет еткен инсанлар эдилер. Баба тарафтан карт бабам Стамбулда тасил алды. Ватан астретлигінің аджысыны башындан кечерген карт бабам ижретликте тоқлық ве ачлық не олғанны білдім. Чыдадым. Амма ватан астретіне даянмаға мүмкін дегіл. Деп емжелерім ве бабама ач, чыплақ қалсаңыз да іч бір вақыт ватанымыздан айрылмаң. Васиятына оқымаға мүмкін. Қарт бабасының ач, чыплақ қалсаңыз да, ватаныңыздан айрылман дегені 1944-нің майыс 18-інде туған көйі Эвінден сатқын дие қуылған 13 яшындаке Ришатның аңында, юрегінің әр ұрышында текрарланайды. Азиз юртындан алып кетілген Ришатта зұлым, вақши әкеметке незбетен олған нефрет әп күчлеше еді. Оның рухы, вуджудына күч, кувет, джесурлік қошайды. Эр ань, жанындан севген ватанындан айырған ел, егірім күн ішінде 13 яшында кебаладан қорқу білмес. Адалет ішін құдрет іле көрешеджек пельванны етіштірді. Келеджекте, бұ пельванның ады халқымызның ақ ұқықларыны тіклемек, толысынен ақламақ ішін советлер бірлігінде ұқым сүрген тоталитар режиміне қаршы алып барылған күчлі күреште белі бір ер алажақ. Қалқын шанына, қалқын намысыны қорчалаған адам еді. Пек жесір адам еді. О, бір шиден қорқма еді. О, өз ғайретінен, өзі күчіннен, өзіне шанайды ве доғры елі алып барайды. Сүргінлікнің ілік елары көйде яшаған Ришат 1952-де Самарқандтаке гидромелиоратив техникумының құрыжылық бөлігіне оқымаға кіре. 1954-нші сенесі Ташкент вилайеті Чинас районының Вревск көйіне доғмышлары янына келген Ришат Джемилев, Баличлер сүләлесінің евляды Гүзель ханым Зера Амзаеваға евлене. Мезун олғанынен Ришат Джемилев Ташкент вилайетінің құрыжылық тешкілятларында чалыша. Советлер бірлігі Коммунист фирқасының Меркез комитетіне милетіміз адындан язылған мұраджат мектубы түбінде имза топлаған Ришат Джемилев 1957-ші сенесі Қырым татар халқы милли әрекетінің фаалдары Джеппар Акимов ве дегерлерінен таныш ола, ватанға қайтуф күрешіне қошыла. 1964-тен Ришат Джемилев Советлер бірлігінде белді язычы Алексей Кастериннен таныша. Ве қысқа вақыт ішінде Кастерин рус диссидентлері сырасына қошылып, қырым татарларының ақ ұқықларыны тікленмесіні ачықтан талап ете. Ришат Джемилев Ташкент ве дегер шерлерде кечірілген акциялар. Қырым татар халқы векілерінің бүтін иттифақ көрішулерінде іштірак ете. 1966-ның июнь айында о, халқ векілі оларақ Москва шеріне йоланыла. Айны заманы рус диссиденті Алексей Кастерин Ришат Джемилевні Москвада яшаған ұқық қорыджылар Петр Григоренко, Павел Литвинов, Петр Якер ве дегерлерінен таныш еті. Қысқа мүдетте адалет үшін күрешкенлер арасында достық мұнасебетлері құрыла. Москвада оғанда бүтін информациялар кетіріп оларын қолына верейдік. Олар демек, бұл чет мемлекетін журналист корреспондентлерінен бәрабір бүтін дүнияға үй верейділер. И чоққа бармайып, анау ол кечкен нелер хаберлер чықайды. Милетіміз пек қуана еді, что мына бізі енді дүния нелерді еште біле біздің вазиетіміз аққында несіне деп, ол милетке пеке юрегіне ятқан ши еді. Москвада да бек несі бар еді авторитеті Ришат ағам. Петр Григорьевичмен бекінеді. Озараға жақта Петр Григорьевич бір ел илері кетті менден 77-де. Біз келдік Ришат ағамын барабар оны озғардық.
1967 жылының июль 21-де Решат Джемилев Кремльде юксек реберлернен көрішкенлер сырасына кіре. Шу жылының август 27-сінде Ташкентте кечерілген митингнің тешкілетшісі ола. Сентябрь 2-де есе Өзбекистан Коммунистер партиясының Меркези комитеті янында наразылық акциясыны кечірмеге істегенлерден 130 қырымдатары апске алына. Решат Джемилев олар арасында еді. 1967 сенесі Ташкент шері махкемесінің қарары еле о бір елға апске алына. Решат аға, неділер үші айтқанда, карман не лазил за словами. Мораль құветлі инсан еді. Вед мораль тарафтан да құветлі еді. Милетінге севгісі де бек дерен еді. Ве бүтін айлесін әзірлемек, бала чахасын милли әрекетті бұл бүйік шейдір. Апстен шыққан Решат Джемилев Қырымда ерлешмеге әрекет етті. Амма оның ниеті бошына қала. Ве 1968-де айле Краснодар өлкесінің Нижний Баканский көйіне көче. 1969-ның июль 6-сында Москвада бүтін дүния коммунистлер фирқаларының топлашуы кечірілді. Халқымыздың адалетсіз сүргін етілгеніне, дүния жемаатшылығының диққатыны желп етмек үшін Владимир Маяковский адына мейданда демонстрация кечірілді. Мен бір яқшы досым бар еді, танышым, сотрудник американского посольства Фрэнк Стар деген адам. Онын контакт тұтайдық, мен оға хабарлер берейдім, о хабарлері шығарайды, радиостанцияларға, дүнияға шығарайды о хабарлері, біз милет ақында. Сон 69 сенесі мына бұл демонстрация шықтық, біз 5 адам, Зампир Асанова, Энвер Аметов, Айдер Зейтулаев, Ибраим Холапов. Ве мен сон бізлерге де қошылған еді ол уақытта Якирин Торны, командарым Якирин Торны, Ирина. Бұға бар бір күн әвелісі, ақшамны телефонын аштық, чықтық навстречу, демек айттым Фрэнк, я вас прошу, дедім, завтра мы выходим на демонстрацию с транспарантами, поэтому... Прошу вас, демек, осветите, ознакомьте как можно представителей других посольств, чтобы они тоже присутствовали в этом деле. Кетерді адамлары ертесі күні сағат 12-ге дедім, 6 июня. Кетерді адамларын біз көріштік, қаршылаштық, кеттік барды демонстрация, неттік, 7 дақы біз тұрдық. Не свободу Петру Григоренко, коммунисты, это восстановите декрет Ленина Крым АССР, прекратите репрессии в отношении крымских татар, свободу политзаключенным деген дөрттен транспарат бар. О нені адамлар чоқ келіп башлады, нетті. Біздері еді дақыдан соң алып кеттер. Бұл Фрэнк әбет бір кейден дүнияда арқатты бүшіе, Чикаго Трибюн газетасында. Уне хаддар керек еді балабан жүрек бұл инсанлара. Но лякен бұларын үшіне мендені да сейім айырмай Решат ағайы. Не үшін дедікте? Бұлар дөртсу, мысал, Энвер осын мұл, Айдер олсын мұ, Ибраим олсын, Зампиран, олар әпсі бойдақ еділер. А Решат аған үш дәне баласы бар еді. И Решат аған ахатта жанны ортая қойып шықты. Көзіне көрінмеді. Әбде да анасы рәметлі қасса ятыры. Не анасы көрінді көзіне, не қорантасы көрінді көзіне, не балачықлары көрінді көзіне. Ләкін бұл шейі ахатта олып кечен шейлер. Хорантада оле озыны алып барды ке, Хорантада оның айтқан шиы нетілмейді, оңа қаршылық көстерілмейді. Айтты ма, мен кетежем. Еркез оннан разы олайды.
Чаресу варым, хоранта баклажакым, бакылмажакым, ош илерге бакмадан Решат айтса, хоранта анан разы олайды. Демонстрацияда иштирак эткени үчүн Решат Жемилев июндун 15-инде 15 күнге якаланып капатыла. Азат Олганы менен 2 жыл девамында карантин менен Дагестанда сакланмага мажбур ола. Амма буга бакмадан 1972 сенеси Ташкент вилаятынын махкемеси аны 3 жылга якалап Красноярск вилаятындагы лагерге жолдой. Аны жандан севген умур аркадашы, савдашы Зера бул сеферде артындан кете. Анам башка аятоз несеч болмаз эди. Эпси шашайды. Таталары, агалары, анам, нечин сен бул Решатты нечин жакшы көрөсүң деп, улар бир-бир бек мабет эдилер. Бек бир-бирлерин аннайдылар. Бек анам жүрөдү, ханда болсо бабам Красноярскиде түрмөлөрдө болсо Красноярскиге кетеди. Ифак баланы алып, мен кардашым, элдер кардашым алып кыптап Красноярскиге. Жаяу анда айткан эди сон келген сон, анда бир койден лагерге зонага же барма 20 километр керек эди тайгадан кетме. У тайгада энди Красноярскиде эпси болмаган балабан тереклер этрафында еже суукта хар тизден жаяу кетеди анда на свидание. Жерапте раметли не нарлаклары калдырды. О раметли Решат аган ардынан келер эди Кутай окуп. Бир керекте кемедеги Решат сен билесиң, сен алдысың. Олду ките мен билмейм. Никадар бул милли аракетине иштирак эткендердин хурантаары бузулду. Милли аракеттин себебине Жераптен бир дайым о акылына Решат ага не состоялся бы, как Решат ага, я думаю, если бы у него не было спутницы жизни Зерапте. Нечин легенде. Именно она и духовно, и морально, поддерживая его, именно она несла всю тяжесть воспитания детей, обеспечение детей. Именно она, будущей красивой женщиной, ездила на свидание, понимаете, к Решат ага. У нас себеп мына биз качан айттык аркадашлар үчүн вот аркадашларыны нетмейик айт бир лаф айтылмай аркадашлар үчүн я прекрасно знаю 1000 примеров когда пары не выдерживали и на почве этого были, значит, не только разводы. Не сохранились семьи. Вот. И сохранить семью, прожить всю жизнь, это в моем видении большое, ну, просто героизм. Женщинам таким просто память не нужно ставить. 1970 сенелернің башында Ташкент шерінде ерлешкен Решат Жемилевнің евы ернен ексан етіле. О, вақтынжа, яшаған евлер есе КГБ қадымлері тарафындан дефаларжа тінтувге оғыратыла. Милли әрекетіміздің баяғы весиқалары алына. Бойле басқылардан сон, рухтан чүшмеген Решат Жемилев күрешчілер сырасына яшларыны желпете. Бұйык сиясетке қарышмақ үшін Решат ага Жемилев себепчи болду. Чинки у биринчи боле милletчилерден келип яныма башлады оверетмеге чок шуйлерин. Неден эп чалышмак керек. Эмде мен кумерди истемесем биле балабан топлашууларга ташып көстереди. Не дайын этип адамдар чалышалар. Не дайын этип
Сухбет албаралар, буйык адамлар, миллиарекетин башында турган адамлар. Ошон мен ога бек миннеттерим, чунки олмаса бекин бабан саясатка кирмезедим деп түшүнөм. 1975-нын октябрь 11-инде Красноярск лагеринден агыр хасталанып кайткан Ришат Жемилев шу айн Москва шыйрына кете. Якын досты, савдашы Мустафа Жемилевни корчаламак максадынын Петр Григоренкодин гарп журналистлерине девамлы пресс-конференциялар бере. Андрей Сахаровнен берабер бутун дүнья бирлешкен милдеттер тешкилатына мектуплер язып, Кырым, Херсонда имзалар топлав ишыны тешкилатландыра. Келде жүлөм радиочинин мүлкүн болса кардашым штек. Не кандай болсаң да бул 1-2 күн арасына имза йыгыштырып мана берип, мен значит Москвадан кетерим. Я келем дедим корушмо болмаса Решат ага, мен сынолганча, Олесе озун келерсин ман менде деди. Адресин сөйледи. Ondan sonra gençlik biz yığıştırdık bana Şaban'a geldiler olsun mu ne Kırım içine bir iki gün arasında 390-400 imza. Birevge bir şey olsa ya da birevin bir yerde kapasalar ya da birevde bir yerin vısılıkı yapsalar Kırım'da gece kunduz demeyip o vaktinde telefon açtı yukudan olsa da çıkarıp davay barayık bakayık mektup yazayık gerek yerlerge. Чет үкіметлерге де керек олса, ондайын етіп, тұрыша дейір вақты миллиар әкетте қаршықанларын, қырым татарларын вазифесін құтармаға, бүтін күшін бермеге де, әмді өле де чалышайды. 1976 сенесі Русияның Омск шерінде яқын досты Мустафа Жемилев үстінде кечірлейдек процеске оның доғмышлары. Белі академик Андрей Сахаров, омыр арқардашы Елена Боннерны, бармасыны тешкілатландырылда файл қатнашқан Ришат Жемилев 1978-79 сенелері Мустафа Жемилевні қорчалав әрекетлеріні девам етіп, Сауди Арабистанның қыралы, дүнияның үш дефа чемпионы, боксшы Мухаммед Али ве Америка Қошма Штатларында яшаған қырым татар диаспорасына мектуплер йоллай. Ришат Жемилевні бүті милі әрекетімізді ері бұйык. Çok hizmet yaptı. Çok yıllar devamında. Ben onun 1965-64'lerde tanışkanıydım. Daha Sovyetler dağılıncaya kadar aslında dostluğumuz, münasebetlerimiz bozulmadı. Yalnız bu 1987 hareketlerinde мен Москвада жок эдим анда, мен немеде надзор түбүндө эдим. Ама таалиматтары, эмирлери биз бердик телефондон. Бизге бүтүн бул ордоки аракеттерибиз веб-лерден бир кач кайнаклардан маалымат ала элек те. Сон биздин аркадашлар суроо эдилер. Девам эмне болочак, эмне кылабыз? Мейдандагы окуялар. Анда бир şey болду, анда İşte Громыко'nun görüştükten sonra meydana çıkmamak manasında karar alırlar bu kartlar. Ama gençler buna razı değiller. Bizge telefon açıyorlar. Siz nasıl bakarsınız? Biz dedik yok gitmek gerek olmasın dedi. Sonuna kadar anda durmak gerek olacak. İşte burada bunlar hem Ришат Жемилев anında Аблаев Амза ағамыз бар еді. Олар нечін біздің немесіздеді, насыл телефон дегенесіңіз. Бұл кебі шейлер, сонда башқа бір факт-эфек шейлер, дейсе де арамыз бөлі үлкен бозылды. Ама инсанлар арасы мұнасебетлер бозыла бөлерді, ама яполған ішін инкар етмек мүмкін деген. Білесің, бұл мелі әрекетті бойы далға-далға олайды. Базы заман өбет инсанлар көтерілі, сон бірден басқалар башылай, апсханелерге аталар инсанларын орталықта адам қалмай. Қалмай деп, базылары сақналар, қорқалар, менді қапайжақлар дейі. Ама дайыма, үшті мелі әрекеттің инанаджақ, яны бір шелер япаджақ, бір қач кемселер бар еді. 15-20 бүтін қалқының ішерісінде активистлер. Аяқсында не олса да қалайдылар. Иште Ришат та оларын арасында еді. Ришат Жемилев 1978 сененің июль айында Муса Мамутның тағдырыны бүтін дүнияға білдіре. 78-де бұл июнь айында
июль айында өзін яқты да, Муса Мамут. Бірінші кім келді? Мен келдім, Решат аға келді Қырымға. Бұл Муса Мамут ақында шығарылған кітап Решат ағаның заслугасыдыр. 1979 сененің апрель айында Решат Жемиловның Ева Кенедетін түвге оғыратыла. Озы есе 4-інші кере апске алына ве 3 жылға Норильск шерындегі лагерге йоланыла. 1987 сенесі Решат Жемилов Ташкентте олған бүтін иттифақ тешебісчілер көрішуіні тешкілатландырды ве іштірак етті. Шу йылы милли әрекетнің весиқаларыны азырлап, Кремльде қабылда олған делегацияның теркібіне кірді. У корешлерді озын наз алып барды. Оларнен алып барған субетлерінде он қорқмайып, юмырқынен берабер енді ұрмақ дегіл дипломатичне, да ман, о кешкін бетлеріне бақып айтқан адам еді. 1979-да Решат Жемиловке Ниает Америка Қошма Штатларына тедавеленмеге бармаға изын беріле. Перестройка башлай атқанда Рейген кетті Москваға. А Рейген бармас бұрын конгрессменнер әзірлік көрмегі үшін бір ярым ел елері оларда кеткенде мен бердім не ариза. Ялварам сізге ярдым етіңіз. Мына бұнда еткен адам Жемилов Решат несі аяқлары бек ауыр екен, амилиат керек, аман жібермейлер бияға Америкаға. Нью-Йоркта о ислам мәселелері бойынша бүтін дүния конференциясында милетіміздің тағдыры ақында чықыш япа. С первых дней выселение нашего народа с наших родных очагов, из наших родных очагов, приступили к буквальной ликвидации все, что напоминает о татарах, о древних жителях Крыма. 1990 сененің башында Қырымға қайтқан Решат Жемилов Қырым татар халқының екінші құрылтайыны тешкіл еткенлер сырасында ола. Азырлав тедбірлерінден бірі Ахметшіте яшаған Баттал Челебенің евінде кече. Решат аға келіпті мені яныма, білесіңім, қардашым, мұна бұ қардашым деген созын оле бір айтты, үрегім яғын үрітті, шу даққада. Құрылтайын темеліне түштік. Бірінші, екінші көрішіміз Ремзи Аблаевне үйінде олды Қарасуда. Үшінші көрішіміз олды, сон шағырдық Окендеден адамларын олды Решат аға Османовның үйінде. Сон біз келдік Абу өйге. Батталаған үйінде де қалған топлашуымыздың бір 4-5 кере мұнда топлашу яптық қабер шықты. Сон енді адам чоқлашқан сон, Узбекистанға да қабер жіберген сон, сон кештік жамиге. Сүргінліктен сон бірінші кере өткерілген құрылтайда базы делегатлар тарафындан Решат Жемилов ажи сөздер еште. О, не үшіндір, Милли Меджіс Еркянына сайланмаға ляйық көрілмей. Решат аға не дали говорить сразу на первом құрылтай. 1997 сененің құрылтайына есе қойылмай соқаққа құвыла. Шок еді. Дедім, насыл сенде ебермеділер ме Решат аға дедім мен ірбақты. Решат аға, не олды? Бақсан ау бандитлер ебермеділер. Я говорю, насыл етіп ебермеділер? Элдар да келді, ебермейлер деді. Решат аға не пустили, понимаешь, это на Құрылтай 97-м году. Пришли консул Шейхапа с одной женщиной. И тоже спрашивает, а что вы, говорит, здесь стоите? Никого нет на улице, мы двое только. Мы говорим, не пускай Шевкьяпа. Шевкьяпа, слезы появились на глазах. Эркес білейді, бұл кележек құрылтай тартышмалы олажақ, геркін олажақ. Оншын, әр тараф өзін адамларын онда соқма адырыша. Бізді дедік, бөліше олмады, олмасын да, бір екі тарафты аңнашсын, кімнер-кімнер кірежек бұл құрылтайға. Ве бұл верілежек пропускалар, екі тарафында да имзалансын. Өле де яптық, списка яптық, ама екінші тараф біраз айнежілік япты. Башылайлар 200-250 дана пропускалар өзлеріне яқын көрген инсанларға бөле дағытына башылайлар. Біз дедік, бұл өнжеден яптығымыз аңнашмайы көре спискаға яңыз вережеміз нөмелері. Мен білесем, Решат Жемилов де бар еді онда. Ама келіп өзін немесін алмады. Яңыз Решат Аблаев вердігі пропускасы бар еді елінде.
Сон о заман ОКНДД, эсас оларак, что бу оппозиция, бізге оппозиция олган ОКНД тараптан еді. Бұлар деділер, алдығымыз мәліматлары көре, ОКНД контроль алажақ екенміш, бұл Крым татар театрысында, бұтын қапыларда олар тұрайжақ, кіміне берейжақ. Бұда олмамасы үшін адалет барады о заман, құрылған еді. Адалет геже барып, бұтын ерлерін экупируют етелерді, геже ана қалалар. Вес сабак құрылтай башланғанда, бұтын қапыларда адалет адамлары тұрайдылар. Деділер ке, ялыңыз бұл екінші дәвет, не көре инсанлар кечежек. Біркач адамлар, бұл Решат Джемилев, да, біркач олар келелер өзлерінің пропускаларынан, өнділер бұланы бұны танымаймыз. Со, о заман мен келдім, үстіме о кечмеген инсанлар, малға башладылар. Я, сен отпускадасында, насыл сен нөмелер, дәветлер имзаладың, манады сөйледілер. Менде дейм, почитайте внимательнее, до начала работы Курултая. Вот до дня Курултая. Вот сегодня день Курултая, сегодня моя печать проходит. Манада, что вы ловите. А Майералда, менмелі сен, о сон кірген еді, Решат Джемилев. Біраз тартышма оған еді, қапының янында. Иште, о гэнчлер қапының янында, айтылар моларға, ялыңыз бұл пропусканын, сонда картыты, аппақайым, бақмайлар олар. Олар дейлер, бізге бөлі инструкция келді. Решат Джемилевнің жесірлігі, ақыл ирадесі, өз ішіне садықлығы, бұтын халқымызда севгі веттерен сайғы қазанды. О, янында, олған әр инсанның қадырыне етеді. Соңшы жылдары да омырдың соңына тек неде. Бұл арқадашлары дейден, еқса өзіні қардашым дейін инсан үшін, Пек ағырсын, өлі де ол дүнияға кетті. О, жүрегінден оны бошатмай. Милли әрекетіміздің Весабық Советлер Бірлігінде ұқық құру әрекетінің қорқу білмес іштіракчысы Решат Джемилев 1960-1980 сенелері милли әрекетіміздің парлақ лидерлерінден бірі еді. Оның ады тек Советлер Бірлігінде де келді, тыш мемлекетлерде де. Беледі. Решат ағаң ері бүйік. Бүйік Решат ағаң ері. Мұна 87-де Москвада Решат аға олды. Ескендір Фазыл олды. Фуат Аблямитов олды. Сабри Ережепова. Ішінде батыға білдірген адам бұтын нелерін мен айтайым сізге Решат аға еді. Шың үшін Решат ағаны Батыда журналистлерін біледілер, ве оның достын саям, деді Роджер. Это мой друг, деді. Решат Джемилев 2002 сененің март 22-сінде Ахмечет шерінде вефат етті. Оның кедер ве қуанч іле толы омыры бошына кечмеді. Бабасының ішіні күреш мейданында янында олған оғылары ве савдашлары девам етті. Бік мүлетші еді. Мүлетші бұл иі тарафтан. Вар мүлетші олып, башқасын сөмеген. Ау, мүлетін, өзінің мүлетін бек севеді, бек теміз қаліплі инсан еді. Бек сезікілі адам еді. Бірсі мүлет үшін, бір күрл ақырда айтса, еқсан мүлі әрекетте жүрген адамларын бірсі қаралайжақ қоса, ондан ярамаз адам тапылмаз еді. Теміз жүрекілі, өлі теміз жүрекілі адамларында қорчалама тұрыша еді. Егер де жесірлік ве ветан перверлігін, Решат ағаның олған жесірлік ве ветан перверлігі 25%-ы әрбір қырым татарында олған олса, біз чоқтан девлетін құрар едік де, чоқтан ветанға қайтар едік. Решат аға дайын адамлар олмаған олса, милли әрекет бір вақты өзін қойған вазифесін сауына шықамаз еді дейін. Бұл инсанларыны ұнытмақ мүмкін дегіл, олар епсі ватан дүйгісінен яшады, ватанға өзлеріні бақшыш еттілер. Не айлелеріні қиналыр деп қорқытылар, не өзлері түрмелерден қорқытылар.
Балар евлия кебе инсанлар. Ватан первер адам еді. Бірінжіде он фикірінде бірінжі ерде миллет турайды, ватан турайды. Хоранта енді екінжі сырада турайды.